Ағабек ағайға. Ел ағасы іске мығым еңбегі. Қажыр қайрат шыңдар әр кез пендені. Жұмылдырып қол астына ұжымды, тәнті еткізді пейілінің кеңдігі. Талап етті әріптестен әр істі, айтып өтті жолында ұстаз дәрісті. Талап қойып көрсетсін деп нәтиже, салғырттықпен келе сала алысты. Қалби апайға. Сезем ылғи ақ жүзінен жылулық, өзгені көп жүрегіңіз тұрғып, бар еңбегін мектеп үшін сарп еткен шәкірттерден күте білді бір үміт. Меңгеруші оқу ісі мектептің, сол кісідей еңбек жолын етпек кім. Тілін тауып әрбір істі ұжымда еңбек етті, қамын ойлап тек көптің. Гүлсара апайға. Мінезінен байсалдылық білінген, тек тазалық көрінеді тілінен. Таба білді құштарлықты еңбектен, қуат алып таңда атқан күнінен. Әдіскерлік жолын меңзеп ұстазға, еңбек етті тынбай кеше қыс жазда. Сөйлегенмен нақтылықпен байыптап, дәл айтатын ұсын-ұсын қысқасы. Ерғали ағайға. Тәрбиенің саласында жүр бүгін, іс атқарып ұжымында көппенен. Келеңсіздік туа қалса мектепте, тәрбие айтып шәкірттерін тектеген. Әрбір ойың шәкірт үшін алаңдар, еңбегіңде ойып алар бағаң бар. Тәлім беріп адалдықпен ардыққан, тілеп жүрсіз табылса деп адамдар. Марат ағайға. Ұстаз тұлға, мінезімен ең көркем, бөліп жармай сол ұстазды тең көрген. Ұжымында Қасымұлы мектепте Марат ағай ісін жақсы меңгерген. Тазалыққа жан құмар мінезді, келмес қайтып кеше өткен күн ізгі. Ортасында жігерімен көрінген, ол атқарған еңбектерден тіл ізгі. Қанат ағайға. Әріптестер мойындаған білімін, жұмысы көп бір басында біл оның. Жан ұшырып мектеп тойлап қашаннан, Қанат ағай босқа өткізбес бір күнін. Нобылымен күнделікті жүктеген, текке отыру жоқ қойған жұртпенен. Абыройын ойлап әр кез ұжымның, салып жігер текке еңбек төкпеген. Гүлбану апайға. Іс шара деп шырылдайды күні түн, бұл тәрбие білімменен негіздей. Үзілмеген шәкірттерден үмітін алып кеме мектебінде теңіздей. Жылы жүзі күлімдейді қашанда, білдіртпестен қиындықты іштегі. Көрінсе деп оң қырынан жасалда, ынтасымен бар жігерін күштеді. Ләззат апайға. Ісін әркез байыппен тындыратын, Ләззат деген есімің мен құнды затың. Еңбек жолын бастадың бастауыштан, әлі талай алдыңда тұр мұратың. Базаргүл апайға. Біздер үшін жанын берген ойлы адам, өмір теңіз толқынында мойымай, ақ қалатты тағдырына байлаған, тәнтті болдық тірлігіне мойындай. Клара апайға. Бала тілін ұғынысып түсінген, ұлы ұстаз нәр сыйлады күшімен. Жақын тұтты іздеп оны әр бала, қуат алып, мейір тұнған түсінен. Сания апайға. Бас қатырды есеп қисап ісіне, ұстаз жолын оларды ұғып түсіне. Ізеттілік жасап жүрді үлкенге, құрметінде аямады кішіге. Рима апайға. Келе сала ол атанды көшбасшы, нағыз маман деп білеміз түсінен. Ол ұстазбен жеке қалып сырласшы, сүйсінесің қарапайым ісіне.